Той басталды отырарда сырдың сұлу бойында. Осына отты өлеңдегідей отырар ауданда демалыс күндері дүбірлі той өтті. Әлемге әл-Фарабиді сыйлаған құтты мекен Маяқұм ауылына 100 жыл толып, мереке аясында ту тұғырдың лентасы қойылды. Одан кейін оқсыз әл-Фарабидің отаны, туристік әлеуеті мен болашақ мүмкіндіктері тақырыбында ғылыми-теориялық конференция өтті. Отырар өңірінің Алтын күз 2023 мерекесі де дәл осы ауылда тойланды. Менде айтулы шараның куәгері болып қайттым, сюжет көріңіз. Көне Висич қаласы бүгінгі оқсыз қала шұрты аумағында Маяқұм ауылының құрылғанына 100 жыл толуына орай дүбірлі жиын өтті. Алдымен жиналған көпшілік Маяқұм ауылының орталығында жергілікті азаматтардың демеушілігі есебінен тұрғызылған ту тұғырдың лентасын қиюға жиналды. Осы ауылдың тұрғындары да және жастарымыз осы ауылға осы сыйлық ретінде осы әдемі өзіміздің еліміздің туымызды көкке көтеріп осындай үлкен нысан салынып отыр екен. Аласыңыз шексіз. Бәріңізге рахмет айтамын. 25 қазан Республика күні қарсаңында көк байрақ көкке көтеріліп, маяқұмдықтар мен қонақтарды қуанышқа бөледі. Жиын одан кейін арнайы алаңда көне оқсыз қалашығының маңында жалғасып, көпшілік оқсыз әл-Фарабидің отаны, туристік әлеуеті мен болашақ мүмкіндіктері тақырыбындағы ғылыми-теориялық конференцияға қатысты. Әл-Фараби бабаның ұлы жол өз үйінің табалдырығынан басталады деген қанатты сөзі бар. Сол төрткіл дүниеге тараған Әбу Насыр әл-Фараби бабамыздың негізгі жолы, негізгі қадамы осы оқсыздан басталған. Оқсыздың мынау дамитын кезеңі енді басталып отыр. Отырардың даму кезеңі енді басталып отыр. Бұл мынау егемендігіміздің арқасында, мынау жаңа Қазақстанның жаңа саясатының арқасында бұл істердің барлығы іске асады ғой дейміз. Конференцияның жарыс сөзінде Отырар мемлекеттік археологиялық қорық музейі директорының орынбасары Серік Ақылбек, руханият Әбу Насыр әл-Фараби музейінің ғылыми қызметкері Ардақ Жаппарқұлдар баяндама жасап, ғылыми негізде дәлелденген жаңалықтар мен тың мәліметтерді келтіріп, ұсыныстарын да айтты. Бізде Отырар, Арыстанбаб, Шәлдірдегі музей барлығы қазір қалыптасқан туристік маршрут болып қалыптасты. Ал енді осы маршрутқа осы оқсызды қосып, оны жетілдіре түсуіміз керек деп есептейміз. Ол үшін мынау бұрынғы өткелдің орнынан көпір салып, мынау Шәуілдір-Түркістан автожолын, мынау Көксарай-Балтакөл автожолына қосу керек. Бұл екі ортада ара қашықтығы тікелей тартсақ 20 километр, бірақ сол Сырдариядан көпір салыну керек. Одан кейін ауыл шаруашылығы саласы еңбеккерлерінің Алтын күз 2023 мерекесі өтті. Биыл ауданда 34 мың гектар жерге ауыл шаруашылығы өнімі егілсе, 10 мың гектар алқапқа Отырардың брендіне айналған жүгері дақылдары егілді. Су тапшылығы орын алған Қарғалы, Қоғам ауылы округтерінде шаруалар 300 гектар жерге күздік бидай екті. 50 гектарға жуық жерге тамшылатып, жаңбырлатып суару сынды тың технологияларды пайдаланса, тұрғындар үй іргелік жерден өнім алу ісін бастады. Нәтижесінде 9 айдың қорытындысымен 29 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Күз маусымы дала еңбеккерлерін мерейін тасып, абыройы асықтайтын кезең. Аудан диқандары биыл да ауа райының қолайсыздығына, ағын судың тамшылығына қарамастан ел ырысын ысырапсыз жинап алды. Отырар ауданының негізгі бағыты ауыл шаруашылығы саласы болғандықтан 2023 жылы Түркістан облысының 2021-2025 жылдарға арналған даму бағдарламасы және еңбек өнімділігін арттыру бағытында қаңтар маусым айларында егістік жерлерін игеру және бір алқаптан екі үш өнім алу, тамшылатып суару, жылыжай салу, қарқынды бау шаруашылығын дамыту жолдары толығымен орындалып келеді. Бұл аудан жұртшылығының ынтымақ бірлігінің бірлесе атқарылған қажырлы еңбегін жемісі деп білемін. Құрмет. Ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына елеулі үлес қосқан шаруаларға арнайы алғыс хаттар табысталып, естелік сый сияпаттар ұсынылды. Жыл қорытындысы бойынша агроөнеркәсіптік сала бойынша жоғары көрсеткіштерге қол жеткізген Балтакөл ауылы округі 3-ші орын, Ақтөбе ауылы округі 2-ші орыннан көрінді. Өзгелерден оқ бойы озық шыққан көксарайлықтар 1-ші орынға ие болды. Ауыл шаруашылығы еңбеккерлерінің кәсіптік мерекесі аудан өнерпаздарының және арнайы қонақ ретінде шақырылған
Хадиша Шалабаева Наркескен тобының концерттік бағдарламасына ұласты. Отырардан Күнту Арынбек, Нүркен Жалбиев, Алмаздан Абиғұлы, жаңалықтар.